ағасының мінезі жайлы дейді. Еңбек қор, бірақ өзі намаз оқымайды, арақ ішеді, кейде үйге қонақ келсе де арақ қояды. Күйеуіме ақырын айтып түсіндіргенмін. Одан басқа да қандай жолдармен айтып түсіндірсем болады? Енді біздің қазақта жақсы сөз бар ғой. Мұсылман болу әсте-әсте дейді. Дұрыс, арақ, темекі деген нәрселер енді олар жаман әдеттен болып есептеледі, әрине шариғатқа қайшы нәрсе болып есептеледі. Бірақ егер бір үйде жаңағы әйел кісі намаз оқып, дінге бет бұрып, бірақ күйеуі жаңағы жаман іс-әрекеттермен айналысып жүрген болса, не істейсіз онда? Ең бірінші біздің қолымыздан келетін оның жаңағы зиянды жақтарын айтып түсіндіру. Екіншіден өзіміздің іс-әрекетімізбен көрсете білу, діннің жақсы қасиетін, жақсы мінез құлқын өзіміздің іс-әрекетімізбен көрсетіп, соңында Аллаға тәуекел етіп, дұға ету, ол біздің міндетіміз. Сондықтан міне осы шарттар орындалса, Алла нәсіп етсе, иншалла ол